Brazilian Jiu-Jitsu, or simply BJJ, is one of the most influential martial arts of the modern day. It has touched the lives of thousands throughout the whole world. But where and how has it all started? Hi, my name is Rogers Leo, and today we are going to look at the brief history of BJJ. Although the name of BJJ strongly emphasizes Jiu-Jitsu, not everyone knows that its roots are actually that much closer to Judo than one could think. It all started in Japan in the late 1800s, when Professor Jigoro Kano started reinventing the traditional Japanese Jiu-Jitsu, which was then losing its popularity because of the changing times of the Meiji Restoration and the end of the samurai class. Sensei Kano was strongly influenced by Jiu-Jitsu himself, which helped him not only become stronger, but also a better person, what led him to the passion of sharing his experience. And the more he taught traditional Jiu-Jitsu, the more he realized that he wanted to change the emphasis of his style so that it would be not only more efficient, but also more accessible and profound. As his art grew and became widely known, he slowly started introducing the name of Judo, the gentle way, yet Бразилиялық джиу-джитсу немесе жай ғана BJJ қазіргі замандағы ең ықпалды жекпе-жек өнерінің бірі. Ол бүкіл әлем бойынша мыңдаған адамдардың өмірін қозғады. Бірақ оның бәрі қайдан және қалай басталды? Сәлем, менің атым Рогас Лео, және біз бүгін BJJ-ның қысқаша тарихын қарастырамыз. BJJ атауы джиу-джитсуға қатты мән бергенмен, оның тамыры шын мәнінде дзюдоға біреу ойлағаннан әлдеқайда жақын екенін бәрі біле бермейді. Мұның бәрі Жапонияда 1800 жылдың аяғында профессор Jigoro Kano дәстүрлік жапондық джиу-джитсу қайта ойлап таба бастаған кезде басталды. Ол Мэйдзи қалпына келтіру уақытының өзгеруіне және де самурайлар дәуірінің аяқталуына байланысты өзінің танымалдылығын айтарлықтай жоғалтты. Сенсей Каноға джиу-джитсудің өзі қатты әсер етті. Бұл оның күштірек қана емес, сонымен бірге жақсы адам болуына көмектесті. Бұл оның тәжірибесімен бөлісу құмарлығына әкелді. Ол дәстүрлі джиу-джитсуды неғұрлым көп үйретсе, соғұрлым ол өз стилінің екпінін тиімдірек қана емес, сонымен қатар қолжетімді және тереңірек болатындай етіп өзгерткісі келетінін түсінді. Оның өнері өсіп кеңінен танымал болған сайын, ол дзюдоның немесе нәзік жол атауын баяу енгізе бастады. To the most, it was still known as simply Kano's Jiu-Jitsu. In 1904, one of the senior students of Sensei Kano, Mitsuyo Maeda, together with a couple of other Kano students, were offered a chance to move to the States, which they saw as a great chance to further promote the already increasingly popular Kano's Jiu-Jitsu. Their demonstrations were very well received across the whole nation, and in further years, Maeda even traveled around Europe to give demonstrations there as well. In 1914, Maeda ended up in Brazil, where he continued to give demonstrations. A series of his demonstrations were presented in a circus in Belém, where he met Gustavo Gracie, a business partner of the circus, and became good friends. In 1917, Gustavo's son Carlos Gracie, at the time only 15 years old, was so impressed by Maeda's demonstration that he decided to start learning from him. Maeda took on Carlos and a few other Brazilians as his students, teaching them his way of jiu-jitsu. Although technically it was already judo, one of the brothers of Carlos in a much later interview said that he learned of the name judo only in 1950s. Бірақ көбісі бұны жай Каноның джиу-джитсу ретінде қабылдады. 1904 жылы Сенсей Каноның жоғарғы оқушылары Митсуо Маэда және басқа да бірнеше студенттері бірге Америка құрама штаттарына баруға мүмкіндік алды. Бұл олардың джиу-джитсуның одан әрі танымал және де насихаттауға тамаша мүмкіндік деп саналды. Олардың демонстрациялары бүкіл халықта өте жақсы қабылданды және де кейінгі жылдары Маэда тіпті Еуропаны аралап, онда да демонстрациялар жасады. 1914 жылы Маэда Бразилияға келіп демонстрацияларды жалғастырды. Оның демонстрациялары серияласы Белемдегі циркте көрсетілді. Онда ол цирктің іскер серіктесі Гастао Грейсимен танысып, жақсы дос болды. 1917 жылы Гастаоның ұлы Карлос Грейси, ол кезде небәрі 15 жастағы, Маэданың демонстрациясына қатты әсер еткен сонша, ол ондан үйренуге шешті. Маэда Карлосты және бірнеше басқа бразилиялықтарды шәкірттер ретінде қабылдады. Оларға джиу-джитсу әдісін үйретті. Техникалық тұрғыдан бұл дзюдо болғанымен, Карлостың ағаларының бірі кейінірек берген сұхбатында ол дзюдо атауын 1950 жылдар Judo was introduced as a sport in Brazil, and that Maeda himself referred to his style simply as jiu-jitsu. Carlos Gracie dedicated himself to the study of this jiu-jitsu and later on shared his knowledge with his siblings, from which most notably was Helio Gracie. Carlos and his brothers were often training, what sometimes involved even actual fighting. Yet Helio was not able to join their brothers since he was too frail and sickly. Nevertheless, he continued to watch his brothers train and slowly started developing his own training methods and techniques, which relied less on physical strength and more on skills. As the Gracies, alongside Helio, continued to develop their jiu-jitsu to be as effective as possible, judo was slowly emphasized more as a sport, focusing less on ground techniques. With time, these differences between the two styles became increasingly evident, what today makes them hardly recognizable as once being so close to each other. In 1925, Carlos opened the Gracie family's first BJJ academy.
бразилияда дзюдо спорт түрі ретінде енгізілген ғана білгенін және маэданың өзі оның стилін жай жиу-джитсу деп алғанын айтты. Карлос Грейси өзін осы жиу-джитсу зерттеуге арнады және де кейінірек өз білімін бауырларымен бөлісті. Оның ішінде ең бастысы Хелио Грейси болды. Карлос және оның ағалары жиі жаттығу жасап тұрған еді, кейде тіпті нақты шайқастар да болды. Бірақ Гелио бауырларына қосыла алмады, өйткені ол тым әлсіз және ауру болды. Соған қарамастан ол ағаларының жаттығуын бақылап отырды және физикалық күшке азырақ және дағдарысқа көбірек сүйенетін өзінің жаттығу әдістері мен әдістемелерін Гелиомен бірге мүмкіндігінше тиімді болу үшін жиу-джитсуды дамытуды жалғастырғандықтан дзюдо баяу спорт түрі ретінде көбірек атап өтілді. Жердегі техникаға азырақ назар аударылды. Уақыт өте келе екі стиль арасында бұл айырмашылықтар барған сайын айқын бола бастады. Қазіргі уақытта екі спорттың бұрын бір-біріне соншалықты ұқсады деп айта алмайсың. 1925 жылы Карлос Грейси жанұялары алғашқы жиу-джитсу академиясын ашты.